Бүгінгі саннан көретін деріңіз. Жағымпаздықтан алдына жан салмайтын Мәди Ахметов осы Тоқаевтың туысы емес пе? Кет десең де кетпейді, тіпті жаңа қызметке тағайындалды. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа дауыс беруге шақырамын. Бақытжан Сағынтаев та Мәдиден қалыспай билікке оралды. Базар жоқ. Сауда және интеграция министрі азық түлікке 24 мың теңге жұмсайтынын айтты. Не дейді Құдай оу? Я вам на рынке, да, торговался. Далее. Қаншаға 24 мың. Жамбыл облысының әкімі креслосын ұстап жүретін арнайы қызметшімен жүреді екен. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым. Жаңа жылдарыңызбен. Жаңа жыл демекші, кеше бір намаз оқитын досым айтады. Жаңа жыл мұсылмандардың мерекесі емес. Жаңа жылды тойлату харам дейді. Сіздерден сұрайыншы, дәл осы мейрамды тойлайсыздар ма? Әлде шынымен харам санайсыздар ма? Төменде пікір жазып кетіңіздерші. Мен де біліп жүрейін. Көрермендерімнің жеке ойын. 2023 жыл қоянның жүрісіндей зу етіп өте шықты. Басқа тілшілер сияқты өткен жылдың өзектілігін еске алып, қыртпай ақ қояйын. Мен сізде бәрін білесіздер. Одан да келесі 2024-тің жаңалықтарына көше берсек, жалпы 2024 жыл тосын сыйға толы болайын деп тұрған сияқты. Жо-жоқ, ешкімде Назарбаевты соттап, пенсия мен жалақыны көтерейін деп жатқан жоқ. Біздің сюрприздерді білесіздер ғой, тек қазаққа қарсы жасалатын сюрприздер ғой. Соның бірі Қазақстандағы нөмірі бірінші көт жалағыш, Назарбаевтың басына ескерткіш, орнатқыш, одан кейін Тоқаевқа дауыс бергіш экс-депутат Мәди Ахметов Алматы облысы жастар басқармасының басшысы болып тағайындалды. Әп, бәрекелді! Еліміздің жарқын болашағы үшін Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа дауыс беруге шақырамын! Мұхтар Шаханов ағамыз айтпақшы, жағымпаздық бұл заманда бас төнер. Шындық оған бола алмай жүр тас кемер. Қазіргі бақ қайсар рухты ердемес, арын сатқан жағымпазды ескерер. Жағымпаздық десе шыныменде бірінші болып осы Мәди көш есіме түседі. Және дәл осы жерде мені бір ой мазалайды. Бұл жігіт Алматының жастарына нені үйретпекші? Жалпаңдауды ма әлде сатқындықты ма? Міне дәл осы сұрақты бір әріптесім мәдениет министрі Аида Балаеваға да қойыпты. Тыңдаңыздар. Пожалуйста, почему и чему может научить молодежь Алматинской области Мәди Ахметов? Ну... Аида ханымның таңғы бұлақтай сыңғырлаған күлкісіне қарағанда, Мәди тек қазақтардың алдында ғана емес, шенеуніктердің ортасында да клоун екен ғой. Клоун болмаса, айтқан сөзінен секіре ме? Қаңтарға дейінгі Қазақстан мен қаңтардан кейінгі Қазақстанды салыстыруға келмейді. По попе, мальчик. Вот такая история. Мәдидің жүрген жерінен шөп шықпайды ғой шіркін. Депутаттықтан қуылып, енді Алматы облысы жастар басқармасының басшысы болып тағайындалғаны кеше ғана еді. Қазақ елі Ахметовті отставкаға жіберу туралы петиция жариялап үлгергені бар емес пе? Бұл петицияны біз қараған сәтте 1141 адам оның бұл қызметтен кетуін қолдаған еді. Қазір қанша екенін білмедім, бірақ қазақтар жалпы Мәдидің билікте болғанына түбегейлі қарсы деп мен сенімді түрде айта аламын. Сіздерге сұрақ, Мәди Ахметов сияқты арамзат, ой, адамзат біздің билікке керек пе, жоқ па? Төменде пікір жазып кетіңіздер, мен оқимын. Ой, Мәдиді қойшы, бұл бер жақта жүрген бір пешка ғой. Жаңа жылда ескі Қазақстанның есектері де билікке біртіндеп оралады. Оған мысал 2024 жылдың 1 ақпанынан бастап, Бақытжан Сағынтаев Евразиялық экономикалық комиссия алқасын басқаратын болды. Че там? Жаңа Қазақстанға сеніп жүрген аңқауларым ау, бұған не дейсіздер?
Әрине, ештеңе демейсіздер. Депті ғой баяғыда, алдар көсе Сараңбайдың үйінен шығып бара жатып. Сол сияқты ертегімен иллюзияға толы жаңа Қазақстанда алданатын, әр сөзге таң қалатын да, нан таппай жан бағатын да кім ол? Әрине, қарапайым қазақ. Алдау демекші сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиевтің мына бір сөзін шындыққа жанастыруға бола ма? Я вам на рынке, да, торговался. Торговался. Далее. Қаншаға? 24 мың. Не новогодние. Так я вам говорю, смотрите, ну, а вдруг я Новый год с лепешкой, вы же не знаете. Поэтому, коллеги, значит, Новый год сугубо индивидуальный праздник, но все считают индекс оливье, да, и так далее. Түсінбегендер болса, Арман Шаққалиевтің сөзінше, азық-түлік өнімдерін сатып алуға 24 мың теңге жұмсайды екен. Түу, Арман, бізге де айтсаңдаршы, продуктыны қай жерден алып жүрсіңдер, құлай-ау мынау не деген баға? Мен де министрдің бұл бағасын тексеру үшін көрермендерден сұрап көрдім. Анықтап қарасаңыздар, опросқа 10 мыңға жуық көрермен қатысқан. Жауап бергендердің 65% азық-түлікке 50 мың теңгеден жоғары ақша жұмсайтындығын айтып отыр. Енді сіздерге сұрақ. Арман мырзаның айтқанындай 24 мың теңгеге күн көруге бола ма? Жоқ па? Төменде пікір жазып кетіңіздер. Көрейік, мүмкін арамызда шынымен 24 мың теңгені бір айға жеткізіп жүрген қазақтар бар шығар. Ал енді келесі видеоға назар аударыңыздар. Мына қызық сәттеріңіздер, әкім келеді деп біз 2 сағат тосқанымызға, әкім келеді деп мына орынды бүйтіп ұстап отыр. Айтпа, әкім отыратындар. Облыс әкімі, ұстап тұр бүйтіп. Келіп отырғанша ұстап тұрамыз көрейік, ұстап тұрған кезде. Осылардың өмірі өмір ме деймінше, бәрі дайын, отыратын жеріңді тазалап, тіпті креслосын ұстап тұрады. Дұрыс қой енді, біздің шенеуніктердің кіретін жері сол көтен ғой. Сондықтан көтен отыратын жер әрқашан жылы және дайын тұру керек. Креслоны ұстап тұрған шенеунік Жамбыл облысының әкімі Ербол Қарашкеевтің құйрығына осылай жол тапқан сияқты. Құдай біледі, уже көтеріліп кеткен шығар жаңағы жағымпаз жігіт. Точно айтам, қызметі жоғарылады. Себебі Ербол Қарашкеевтің өзі оққағар дегендей, кресло ұстар шенеунікке рахметін жаудырып жатыр. Не деймін де, біріншіден орын маған сақтап тұрған мемлекеттік қызметшіге рахмет айту керек. Көтенім, көтеніме кіре білсең, сені сыйлап өтемін. Керек болса орынбасар етемін, деді ғой премьеріне Қарашкеев анаған. Не дейміз, құрметті шенеуніктер, көтке кіруден жалықпаңдар, бірақ кімнің көтіне кіретіндеріңді алдын ала анықтаңдар. Себебі көт астына біраз адамды жинап алған кейбір әкімдер шотталып кетіп жатыр дегенім ғой өзінше. Құрметті көрермен, көтен туралы көп сөйлесем, сіздерден кешірім сұраймын, айыпқа бұйырмаңыздар. Бұларға осылай ашық айтпасаң түсінбейді ғой. Оны мен айтпасам да білесіздер. Ал енді жаңа жылдарыңызбен, 2 күннен кейін дәл осы жерде жүздесетін боламыз. Қасқыр мінез қазағым, біз қасқырмыз, осыны ұмытпаңыздар.